Ассалаумағалейкум достар. Бүгін біз қазақ халқының 20 ғасырдың басындағы ұлт азаттық қозғалыс жетекшілерінің бірі, мемлекет қайраткері, қазақ тіл білімі мен әдебиеттану ғылымдарының негізін салушы ғалым, ағартушы, Алашорда өкіметінің мүшесі, қазақ әліпбиін құрастырушы Ахмет Байтұрсынұлы туралы сөз қозғайтын боламыз. Жалпы бұл тұлғаның өмірбаянына келер болсақ, Ахметтің әкесі Байтұрсын бауырларымен 1885 жылы уезд бастығы полковник Яковлевтің елге жасаған зорлығына қарсылық білдіріп, оған қол жұмсап жауапқа тартылған. Шешесі Күңіш елгезек, ауыл өмірімен бітісе қайнаған адам болған. Туыстар арасындағы осындай жағдайлар Ахметке ес біле бастағаннан азаттық жолындағы күреске түсуге ой салған. Ахметті ағасы Ерғазы, әкесінің інісі, Торғайдағы 2-ші сыныпты орыс-қазақ мектебіне береді. Оны 1891 жылы бітіріп, Орынбордағы 4 жылдық мектепке оқуға түседі. Байтұрсынұлының саяси көзқарасының қалыптасуына 1905 жылы Қоянды жәрмеңкесіне жазылып, өзі авторлардың бірі болған Қарқаралы Құзырхаты үлкен рөл атқарды. Ол Құзырхатта жергілікті басқару, сот, халыққа білім беру істеріне қазақ елінің мүддесіне сәйкес өзгерістер енгізу, ар-ұждан бостандығы, дін ұстану, цензурасыз газет шығару және баспаны ашуға рұқсат беру, ескірген дала ережесін қазақ елінің мүддесіне сәйкес заңмен ауыстыру мәселелері айтылған. Сол кезден жандармдық бақылауға алынған Байтұрсынұлы 1909 жылдың 1 шілдесінде губернатор Тройницкийдің бұйрығымен тұтқындалып, Семей түрмесіне жабылды. 1910 жылдың 19 ақпанында Ішкі істер министрлігінің ерекше кеңесі оны қазақ облыстарынан тыс жерге аудару жөнінде шешім қабылдады. Осыған байланысты Байтұрсынұлы 1909 жылдың 9 наурызынан бастап 1917 жылдың соңына дейін Орынборда тұрды. Ол осы қалада 1913-18 жылдар аралығында өзінің пікірлес достары Әлихан Бөкейханов, Міржақып Дулатовпен бірге тұңғыш жалпы ұлттық қазақ газетін шығарады. Бұл басылым сол кезеңдегі қазақ өмірінің ешбір өзекті мәселесін, елеулі оқиғасын назардан тыс қалдырмады. Бүкіл қазақ елі қазақты оқып есейді. Жаңа саяси көзқарастар қалыптасты. Байтұрсынұлы 1916 жылы ақпанда мемлекеттік думадағы мұсылман фракциясының төрағасы Тевкелевтің арнайы шақыруымен фракцияның мәжілісіне қатысып, онда қазақтарға жеке мүфтилік ашу, қазақтарды атты әскер қатарына жазу, қоныс аударушылар толқынын азайту мәселелерін көтерді. Оның Орынбордағы өмірі мен қызметі қатаң бақылауда болды. Қазаққа жабылған негізсіз жала салдарынан абақтыға отырып шықты. Ол қазақ халқының 1917 жылғы революциялық өзгерістерге, ақпан және қазан төңкерістеріне қатынасына теориялық тұрғыдан дәл анықтама берді. Қазан революциясына қазақтардың қорқа қарауын Байтұрсынұлы қазақ қоғамында капиталистік қатынастардың жоқтығымен, соған сай таптық жіктелудің әлсіздігімен байланыстырды. Сонымен қатар большевиктік билік пен ұлт азаттық қозғалыс арасындағы айырмашылықты дәл белгілеп берді. Бірақ Ленин бастаған билік оның даусын естімеген болды. 1917 жылы Байтұрсынов, Бөкейханов, Дулатов бастаған үштіктің атқарған жұмысынсыз Алаш партиясы мен Алашорда өкіметінің өмірге келуі мүмкін болмас еді. Алашорда өкіметі құрамын бекіткен екі жалпы қазақ съезі оқу-ағарту комиссиясын құрып, оның төрағасы етіп Байтұрсынұлын бекітті. 1919 жылы наурызға дейін сол үкіметте Торғай облысы бөлімінің мүшесі болды. 1919 жылы наурызда Алашорда өкіметінің атынан Мәскеуге кеңес үкіметімен келіссөзге аттанды. Сол жылы шілдеде РКФСР халық комиссарлар кеңесі мен Қазақ әскери революциялық комитеті төрағасының орынбасары болып тағайындалды. Оның ықпалымен сәуірде Алашорда басшылары мен мүшелеріне кеңес үкіметінің кешірімі жарияланды. 1920 жылы Ленинге жолдаған хаттарының бәрінде де ол ұлт азаттығын көздеді. Қазревком мүшесі ретінде қазақ жерінің Ресеймен шекарасының бекітілуіне белсенді түрде араласты. 1919 жылдың 27 шілдесінде бүкіл ресейлік ОАК-ның Қостанай уезін Челябинск облысына қосуына саяси наразылық білдіруі Қостанай уезін қайтадан қайтарып беруіне негіз болды. 1920 жылы РКП құрамына мүше болу туралы арыз берді. Бірақ көп ұзамай партия құрамынан шықты. Ол 1920 жылы тамызда құрылған Қазақ АКСР үкіметінің құрамына еніп, 1920-21 жылдары Қазақ АКСР халық ағарту комиссары, 1922 жылы өлкелік халық комиссариаты жанындағы академиялық орталықтың, 1922-25 жылдары халық ағарту комиссариаты ғылыми әдеби комиссиясының,
қазақ өлкесін зерттеу қоғамының төрағасы қызметтерін атқарды. 1928 жылы Алматыда Қазақ мемлекеттік университетінің ашылуына байланысты ректордың шақыруымен профессор қызметіне ауысты. 1929 жылдың 2 маусымында Голощекиннің тікелей араласуымен алаш қозғалысының 43 қайраткерлерімен бірге ол да тұтқынға алынып, тергеу үшін Мәскеудегі Бутырка абақтысына жөнелтілді. 1930 жылдың 4 сәуірінде РКФСР қылмыстық кодексінің 58 бабының 2, 4 және 11 тармақтарына сәйкес ату жазасына кесілді. Бірақ бұл шешім 1931 жылы қаңтарда 10 жылға концлагерге ауыстырылса, 1932 жылы қарашада 3 жылға Архангельскіге жер аударылсын деп ұйғарылды. 1933 жылы денсаулығының төмендеп кетуіне байланысты қалған мерзімді Батыс Сібірде айдауда жүрген әйелі қызымен бірге өткізуге рұқсат берілді. 1934 жылы Горкийдің жұбайы Пешкованың араласуымен Байтұрсынұлы отбасымен мерзімінен бұрын босатылып, Алматыға оралады. 1938 жылы 8 қазанда қайтадан қамауға алынып, 8 желтоқсанда атылады. 1988 жылы ақталды. Байтұрсынұлының шығармашылық жұмысы өлең жазудан басталған. Онда ол еңбекші халықтың ауыр халін, арман-тілегін, мұң-мұқтажын көрсетіп, халықты оқуға, білім-ғылымға, рухани биіктікке, мәдениетті көтеруге, еңбек етуге шақырды. Патшалық Ресейдің қанаушы отаршылық саясатын, шенді-шекпендінің алдына құлдық ұрған шенеуніктердің опасыздығын сынады. Ақынның алғашқы өлеңі 40 мысал атты аударма жинағы Санкт-Петербургте 1909 жылы жарық көрді. Бұл кітабы арқылы халық ұйқыда жатқан қараңғы елге жар салып оятуға тырысты. 1911 жылы шыққан Маса деген өлеңдерінде ақын надандық, кәсіпке марғаулық сияқты кемшіліктерді сынады. Оның қоғам қалпына көңілі толмаған ойларын қазақ салты, қазақ қалпы, досыма хат, жиған терген, тілек батам, досыма хат, жауға түскен жан сөзі, бақ сияқты өлеңдерінде айтқан. Халық ауыз әдебиетінің үлгілерін жинап жарыққа шығаруды Байтұрсынұлында зор еңбек сіңірді. Әдебиет саласындағы алғашқы зерттеуі деп оның Қазақ газетінің 1913 жылғы 3 санында шыққан «Қазақтың бас ақыны» деген көлемді мақаласын атауға болады. Онда қазақ халқының рухани өмірінде Абайдың аса әрі тұлға екені, өмірбаяны, шығармаларының мазмұн тереңдігі, ақындық шеберлігі, поэтикасы, орыс әдебиетімен байланыс туралы ойлы пікірлер айтылған. Ақын мұнарасының эстетикалық қасиеттері ашылған. Байтұрсынұлы қазақтың эпостық жыры Ерсайынға алғы сөзбен түсініктемелер жазып, оны 1923 жылы Мәскеуде шығарды. Қазақ ауыз әдебиетінде молынан сақталған жоқтау жырларын арнайы жүйелеп сұрыптап, 1926 жылы 23 жоқтау деген атпен жеке кітап етіп жариялады. Байтұрсынұлының қазақ әдебиеттану ғылымы мен әдебиет тарихы жөніндегі тұңғыш көлемді еңбегі «Әдебиет танытқыш» 1926 жылы жарыққа шықты. Мұнда көркемсөз өнерінің табиғаты, сыры, мазмұны, ерекшеліктері, жанрлары, жаңа терминдер, ұғымдар жайында жан-жақты зерттеулер, тұжырымдар айтылады. Бұл еңбегінде Байтұрсынұлы ауыз әдебиеті мен жазба әдебиеттің әлеуметтік, қоғамдық мән-маңызын ашудан гөрі адамгершілік, эстетикалық әсемдік әуенін талдауға көбірек көңіл бөлген. Сондай-ақ мұнда жазба әдебиеттегі ағымдар, әдістер туралы ой түйіндер айтылған. Байтұрсынұлының Еуропа жұрты әдебиетінің бай тәжірибесін меңгеруге бет алушылық, қазақ көркемсөз ізденістерінде сәйкестік, үйлесімдік тапқанын айтады. Байтұрсынұлы әдебиет зерттеушісі ретінде қазақ әдебиеті даму үрдісін жеке дара бөліп қарамай, барлық халықтар әдебиетіне ортақ сипаттармен ұштастыра талдауға тырысады. Сөз өнерінің көне дәуірдегі үлгілері 15-17 ғасырлардағы жыраулар поэзиясының біраз назарына іліккен. Асан Қайғы, Нысанбай жырау, Будабай ақын, Наурызбай би, Құбылақ ақын, Жарылғап ақын, Алтыбас, Ақмолда, Әбубәкір, Шортанбай, Байтоқ, Сүгір, Мұрат, Досжан, Орынбай, Шернияз сияқты ақын жазушылар шығармаларынан үзінділер бар. Байтұрсынұлы қалдырған бай мұнараның тағы бір саласы көркем аударма. Ол орыс классиктерінің шығармаларын қазақ тіліне аударып, көркем қазынаның бұл саласын байытуға мол үлес қосты. Ол қазақ ғылымы тарихында ұлттық әліпби жасап, жаңа үлгі ұсынған реформатор. Байтұрсынұлы тілші ғалым ретінде қазақ тілінің табиғаты, өзгешеліктері, араб әліпбиінің жайы, терминдер, қазақ тілін оқыту әдістемесі туралы мақала жазды. 1926 жылы Бакуде болған түркі танушылардың бүкіл одақтық бірінші съезіне қатысып, түркі тілдеріндегі терминология жайында деген тақырыпта баяндама жасады.
байтұрсынұлы қазақ балаларының ана тілінде сауатын ашуына көп күш жұмсады. Осы мақсатта оқу құралы 1912 жылы, тіл құралы 1914 жылы, ересектердің сауатын ашуға арнап әліпби 1924 жылы, жаңа әліпби 1926 жылы атты оқулықтар мен тың еңбектер жазды. Қазақ грамматикасына қатысты категориялардың әрқайсысына қазақша ғылыми термин жасап, морфологиялық тұлға тәсілдерді жаңаша талдап, жаңаша анықтамалар берді. Қазақ фонетикасы мен грамматикасын талдау, тілдің типологиялық ерекшеліктері мен өзіндік даму барысын ескеру принципін ұстады. Байтұрсынұлы қазақ тіл білімін 20 ғасырдың бас кезінде қалыптастырып, оның іргетасын қалады. Оның әліпбиі қазақ тілінің табиғатына бейімделген араб жазуы негізінде жасалды. 1988 жылдан кейін Қазақстандағы көптеген көше, мектептерге Байтұрсынұлының есімі берілді. Қазақстан ұлттық ғылым академиясының тіл білімі институты, Қостанай университеті оның атымен аталды. Алматы қаласындағы өзі тұрған үйі Байтұрсынұлының мұражай үйі болып ашылған. Оның ауласында ақынға орнатылған ескерткіш бюст бар.